Армысыздар ерге қызмет бағдарламасының сүйікті көрермендері, араға кішігірім уақыт салып біз сіздермен қайта қауыштық. Ал бүгінгі студиямыздың қонағымен таныс болыңыздар. Семей гарнизон әскери сотында қызмет еткен отставкадағы судья Секенов Айдар Секенұлы. Қош келдіңіз. Рахмет, сәлеметсіздер ме көрермендер? Сізді көргенімізге өте қатты қуаныштымыз. Көңіліңіз қалай жалпы? Көңіліміз жақсы, қызмет атқарып жатырмыз. Да уақытта, болашақта да әлі қызмет атқарып, елімізге пайдамыз тигізе береміз деген үміттеміз. Керемет, олай болса өзіңізбен ең алдымен жақынырақ таныс болсақ, жалпы қызмет жолыңызды айта кетсеңіз, қашан, қай кезде бастадыңыз? Мен қызметке осы сот саласына 80-ші жылдардың аяғында келгем. Содан кейін сол сот саласында көп жылдар бойы сот орындаушы қызметін атқардым. Кейінгі мына 2000-ші жылдан бастап мен судьялық қызметке араластым. Судья болып тағайындалып, судьялық қызмет атқардым. Сол ең бірінші қызмет атқарған жерім Семей қалалық сотының судьясы болдым. Сонда 16 жылдан артық уақыт қыз судья болып істеп, 2018 жылы Семей гарнизон әскери сотының төрағасына тағайындалдым. Сол жерде 5,5-6 жылға жуық қызмет атқарып, қазіргі таңда президентіміздің жарлығыменен апрель айында құрметті отставкаға шығып отырмыз. Сол отставкаға шыққаннан кейін мына заңда көрсетілген 6 айлық қызмет атқару бағдарламасымен сол Семей гарнизон әскери сотында бүгінгі таңда қызмет атқарып жатырмыз. Осындай. Жақсы. Енді осы 4-ші қазан күні жалпы Қазақстан судьяларының съезі өткен болатын. Жалпы оған кімдер қатысты? Президентіміз қандай мәселелер жайлы сол съезде сөз қозғады? Сол туралы айта кетсеңіз. Енді мына Қазақстан судьяларының 9-ші съезі жаңа өзіңіз айтқандай 4-ші қазан күні өтті. Осы жылдың бұл съезге 450-ге жуық адам қатысты. Оның ішінде 187-сі бұл судьялардың делегаттары. Қалғандары бұл қонақтар, қоғам қайраткерлері және мына құқық қорғау органының басшылары, депутаттар. Жаңа өзіңіз айтқандай, бұл съез судьялардың съезі 4 жылда бір өтеді. Осы биылғы 9-ші съезге біздің Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев, Кемелұлы Тоқаев қатысты. Ол өзі қатысты сөз сөйлеп, съездің сот саласында істелген жұмыстарға тоқталып, болашақта қандай жұмыстар атқарылу керек, қандай мәселелер шешілу керек, соған да тоқталып өтті. Енді Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың айтатын болсақ, ол кісі бүгінгі таңда мына сот саласында атқарып жатқан қызметтердің жасалып жатқан реформаларға оң баға берді. Сонымен қоса кемшіліктерді де баса көктеп айшып айтып берді. Бүгінгі таңда сот саласында істеліп жатқан қызметтерге тоқталсақ, бұл соттың халыққа сенімділігі артып келе жатыр деп айтты. Сонымен қоса сот саласының ашықтығы, жариялығы туралы аса маңызды мәселелерді айтты. Кейінгі жылдары мына соттардың ашық өтуі халыққа өздеріңіз көріп жатсыздар, кейінгі осы бізде екі сот осы бақ қызметкерлерінің қатысуымен ашық өтті. Халық өзіне тікелей эфирде бағдарлап қарап отырды. Соны біз оң мәселе деп айтты. Біздің президентіміз осы мәселелерді көбейтіп алға қойды. Себебі біз сот процестері осындай жағдайда жүретін болса, яғни халықтың сотқа деген сенімділік артады, соттың әділдік шешім қабылдауы күшейеді, заң түрінде шешім қабылдауы күшейеді деп соныған бағдарлама берді. Енді президентіміздің алдағы уақытта қойған мақсатына келетін болсақ, президентіміз айтып өтті, алдағы уақытта мына дербес кассациялық соты құрылатындығын айтып өтті. Ол дербес өз алдына 3 сот болады. Бұл азаматтық істерді қарайтын, қылмыстық істерді қарайтын және әкімшілік істерді қарайтын кассациялық сот болады. Бұл Астанамыз мемлекеттің Астана қаласында орналасатындығын айтты. Сол өз алдына бұл
тараптардын келишпеген жагдайда сот чечимине, сот өкүмүнө кол жетимде болуун дереу чечүүнө жагдайлар тууралуу көмөктөшөтүн айтты. Сонун менен катар президентибиз өткөн иштерди жаңы айтып өттүм. Өткөн убакта ошо социалдык көп реформалар жасалган, онун ичинде акимчилик соттун курулган, бүгүнкү таңда мына акимчилик соттун иштеп жаткан жумуштарына жакшы бага берди. Ону айтсак, мурун бизде бир мурундан калыпташып калган стереотип бар ғой. Бизге акимчиликке, жергиликтүү органдарга бар олар менен соттошууга халкыбыз коркатын, не болмосо олар бәрібір солар жеңеді дегендей сондай бір қалыптасып баған, бірақ соны бүгінгі халқымыз, Қазақстан халқы жеңді. Әкімшіл сот құрылғаннан бері 50%-ға жуық істердің бәрі мына жеке тұлғалардың пайдасына немесе кәсіпкерлердің пайдасына шешіліп жатыр деді. Бұл өте үлкен нәтиже деп айтып өтті. Расында да әкімшіл сот құрылғаннан кейін бізде мына әкімшіліктер тарапын, жергілікті органдар тарапынан нететін заңсыздықтар азайды. Өте үлкен әсері тиді. Екінші, бізде айт тоқталып айтып өткені өздеріңізге белгілі, конституциялық сот құрылды, өз бүгінгі таңда істеп жатыр. Бұл конституциялық сот өзінің қызметін жоғарғы дәрежеде атқарып жатыр деді. Конституциялық соттың құрылуы мына Қазақстан халқының сотқа деген сенімділігін арттыру, сотқа деген заңдылықтарды келіспеген жағдайда, заңдылықтар қайшылықтары болып жатқан жағдайда өз пікірлерін айтып, соларға шағымдану туралы, жазу туралы осыларды айтып өтті. Осындай жетістіктер менен алға тұратын жаңағы мақсаттарды көбінен айтты. Алдағы уақытта да бақ қызметкерлерімен бірігіп жұмыс жасау керегін, жаңағы ашық сотты ұйымдастыруын, IT технологияда жұмыстың көп жасалып жатқандарын айтты. Соны жалғастыруды ең басты қойғаны сот әділ заңды шешім қабылдау керек, халыққа деген соттың сенімі күшею керек деп осыны айтты, жоғарылау керек деп. Жалпы Айдар Секенұлы, көп мәліметтер айта кеттіңіз. Енді кезекті сұрағым, қандай жалпы шешім қаулы қабылданды? Енді жаңа 9-шы съездің концепциясы тұжырымдамасына келсек, съездің негізгі бағыттағы тақырыптары бұл мына болды, былай болды. Бірінші, сот жүйесі мен судьялардың тәуелсіздігі туралы көп айтылды. Содан кейін тиімді сот ісін жүргізу, бұл дербес жаңа айтылған кассациялық сот құру, әкімшілік соттардың татуласу рәсімдерін жүргізуді, сот төрелігін жария етуді, сондай мәселелерді қолға қойды. Сонан кейін судьялық кадрлар мәселесіне де көп бөлді. Кадрларды дайындау, ғылыми әлеуметтік дамыту, судьялардың кәсіби қызметтерін бағалау, жаңағыдай судьялардың жауапкершілігі институттары туралы. Одан кейін төртінші мәселе судьялардың материалдық және әлеуметтік қамтамасыз ету бағытында мәселелер көтерілді. Бұл судьяларды медициналық қамтамасыз ету, әлеуметтік топтардың күшейтудің басқа да шараларын көтерді. Осы бағытта қызмет еткен біздің 9-шы судьялардың 9-шы съезі соңынан қаулы қабылдады. Ол қаулысында басты-басты мәселелерді айқындап, қандай тағы бағада жұмыс жасауын туралы айтып өтті. Ең бастысы осы 9-шы судьялардың 9-шы съезінде жаңа судьялардың әдеп кодексі қабылданды, бекітілді. Бұл әдеп кодексі бойынша судьялардың жауапкершіліктері бұрынғыдан көрегенде күшейтілді. Оныменен қоса мына сот жаңағы отставкадегі судьялардың, құрметті демалыста жүрген судьялардың жауапкершіліктері туралы қарастырылған. Бұрынғы кодексте бұл болмаған еді, бұл жаңашылық. Енді өздеріңізге белгілі, судья өмір бойы судья болып қалады. Судья деген атақ ондықты қалады, сондықтан ол отставкаға, былай қараса пенсияға шықса да ол судья дейді. Сондықтан олар ол кісілерден, отставка судьялардан жауапкершіліктер алынбайды. Сол қандай судьяларға жауапкершіліктер болады,
çektiler boladı, sonun bәрін қолдау керек. Сол менен қатар қаулы етілді, мына судьяның 20-24 жылдардағы сот жүйесіндегі деген қызметі бойынша жұмыстары мақұлдансын деді. Қанағаттанарлық деп шешім қабылданды. Одан кейін мына сот әкімшілігі менен сот қызметкерлерінің бағдарлама қызметін жетілдірдігі бағдарламалар реформалары әзірлеу жұмыстарын жаңа айтып өткен IT технология жұмыстарына қатты тоқталды. Бүгінгі таңда мына істердің электронды түрде, әсіресе қылмыстық істердің көбі қазіргі 90% нәсі электронды түрде өтеді. Азаматтық істерді де сол бағытта көбейту, электронды істерді. Мына экстерриториальность дейді, мына бұл өте бір халық үшін қолайлы. Мысалы, егер де айтайық, басқа бір қалада, өз сол қалада тұратын қаласындағы соттарға сенімсіздігін таныса, екі жақ, екі тарап тарап қойшымен жауапкер келсе отырып, сотты басқа регионда қарауға да болады, мысалы. Сондай шешімдерді қабылдады. Сонан кейін енді судьялар жаңа төрағасы тағайындалды. Ол өзімізге белгілі, осы Шығыс Қазақстан облысында қызмет атқарып кеткен Досжан Сарманқұлы әмір деген адам келесі 4 жылға судьялар одағының төрағасы ретінде тағайындалды. Центральный советке де жаңа мүшелер сайланды. Керемет. Сұхбатымыз өте өзекті, мәселелер жайлы айтылып жатыр. Жалпы сіздің қызмет жолыңыз, енді сіз бір шама жыл қызмет атқарған тәжірибелі мамансыз. Осы орайда судья болғысы келетін жастарға қандай сіз кеңес айтасыз, неге дайын болу керек, қандай болу керек? Қазақта бір сөз бар ғой, отбасынан деген, әдеп отбасынан дейді. Мысалы, бала кішкентай кезінен тәртіпті оқыпты, өзін сыйлайтын, ата-анасын сыйлап өсті, ол кел болашақта халқында сыйлайды деймін. Халыққа да сондай қарайды деп есептеймін. Сол себепті біздің жастарға, мына заң оқуларын аяқтап бітіріп жатқан жастарға айтарым, болашақта судья болғысы келсе, ол ең бастысы өзінен бастау керек. Өзінің әдептілігі, өзінің жүрісі, түзулігі, қоғамдағы деген көзқарасы, мына үкіметіміздің саясатына деген көзқарасы, кейбір жастар әртүрлі салада кетіп, жан-жақты тартпалаушылықтар жүріп жатады, жасап жатады. Ондайларға жол бермесе деп. Одан кейін талық қойған талаптарды орындап, белгілі бір судья болу үшін талаптар бар, солардың бәрін орындаса, экзамдарын тапсырып, тәлімдемелерден өтіп, одан кейін судьялық қызметке орналасуға болады. 30 жастан асқан судьялар, 30 жастан асқан жастар уже судьялық қызметке тағайындалуына болады деп айтамыз. Бұл енді өте жауапкершілігі мол мамандықтардың бірі. Осы орайда сізге алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермендер, ал біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.